Сәлем достар, көңіл-күйлеріңіз қалай? Бүгін біз өте керемет шоколадты картошка жасайтын боламыз. Ол үшін бізге керекті заттар какао ұнтағын 2 немесе 3 қасық, одан кейін бізге сүт қажет 70 грамм, және де май, ол бізге 30 грамм қажет, сахарный пудра немесе ванильный сахар қажет болады. Содан кейін бізге печеньелер қажет. Оларды дұрыстап езген дұрыс болады. Ал ендеше мен бастаймын. Ол үшін бізге печеньелерді езіп алуымыз қажет. Егер де олар кішкене езілсе, одан дұрыс шықпайды. Ол үшін бізге дұрыстап езіп түйшіктемеген қажет. Мен енді оның печеньені араластырып болдым. Менде осындай ұсақ болып шықты. Енді мен оны ыдысқа салуым керек. Осындай домалақ ыдысқа салған өте дұрыс. Себебі ол жақсы араластырылатын болады. Мен енді үлкен қасықпен 2 немесе 3 какао қосатын боламын. Міне 1, 2. Маған 3 жарайды. Орнына салып қоямыз. Одан кейін, егер де сіз тәттіні жақсы көрсеңіз, шекер саласыз. Егер де сіз тәттіні онша қатты ұнатпасаңыз, онда ванильный сахарда салуға болады. Егер де екеуін де салғыңыз келсе, онда екеуін салуға болады. Енді мен шекерді кішкене аламын да, одан кейін мен ванильді сахарды қосатын боламын. Енді мен 30 грамм майды алатын боламын. Бұл араласқанға өте жақсы болады. Майды салып бітірдім. Енді бұлардың барлығын жақсылап араластыру керек. Араластырып болғаннан кейін біз оған сүтті құяламыз. Енді мен оған 70 грамм сүт құятын боламын. Енді оны жақсылап араластырамын. Егер де сізге ол сұйық болса, печеньені қосуға болады. Жақсылап араластырып біттім. Енді бізде қалған печеньені осы жаққа кішкене сүйбеміз. Содан кейін оны егер қолымыз таза болған дұрыс, сосын біз оны қолға аламыз да. Шарик жасайтын боламыз. Егер де сіз шарик жасағыңыз келмесе, басқа фигураларды жасауға болады. Жасап болғаннан кейін біз оны печеньеге орайтын боламыз. Егер де сіздің картошкаңыз өте әдемі шыққыңыз келсе, онда сіз оған орех немесе мүйіз қосуға да болады. Ал мен орех қостым. Енді барлығын дұрыстап жасағаннан кейін ыдысқа әдемі салатын боламыз. Енді біртіндеп үлкен ыдыстарға әдемілеп салатын боламын. Бұл өте дәмді деген ойдамын. Мен печенье, шоколадты печеньелерім аяқталды. Егер де сіздерге бұл видео ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыздар. Егер де менің күнделікті видеомды көргілеріңіз келсе, колокольчикті басқан дұрыс болады. Егер де сіздерге менің каналым ұнаған жағдайда, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен, сау болыңыздар.